Бұл ұқыт бейсет бе? Бұл сұмаш ота. Абет кене пісірем, кеш кене пісірем, лайфхак болады. Айша, тоже шоке ма? Издеваться на ма? Это ты де? Ну, а дұш адын жа. Қалқыз мен кене ма? Блогер шок болады жа. Биткен өмір құрсын ен сақтандай боп көтеді ғой прям. Сәлем, сіздерің бір жылзақ болады. Бүгін біз, бүгін біздің выпуск ерекше, потому что біз продаж, ақша, прям ол тұрлы айтпаймыз. Біздің бүгінгі фокус кухняда. Біздің әйелді жақсы көреді, әйелдерін жақсы көретін тірлігі, отбасын қуанту, адамды тамақ жасау, ол менде жасайтын нәрсем, бірақ редкі болса да мен палеоны жасаймын. Бүгін сіздермен өзімнің ең жақсы көретін и ең қолымнан күшті келетін сүйікті тамағым мясо по-французски. Негізі бұны әркім по-своему жасайды, бірақ бүгін менің немді қайтса болады. Менің рецептімді көріңіздер, потому что какой-то ішінде изменение бар деген сияқты. Бірақ реально жасап көрсеңіздер, мен айтқан бойынша күшті шығады, отвечаю прям. Бізге керек ингредиенттер. Мен негізі мясо по-французскиді немен жасаймын? Курицамен. Картошка, сәбіз, пияз, кейде жуа дейді басқа жерлерде, сыр, қаймақ, майонез обязательно, потом тоз, бұрыш деген сияқты примерно. Бұдан артық ештеңе керек емес. А, еще помидор керек бізге, ол соңында керек болады. Ингредиенттердің барлығы бәріміздің үйімізде бар нәрсе, и еще бұл нені рецептпен сіз тез жасай аласыздар. То есть бір 30-40 минутта спокойно жасап тастауға болады осы тамақты. Давайте кеттік, бисмилля. Если сіздерде фольга болмаса негізі, бұл не үшін керек? Чтобы ас жабыспас үшін, ондай уақыттарда желательно кәдімгі пияз болады ғой, жуа, пияз айта берейінші, соны андай турап астына жайсаңыздар болады, потому что жуа негізі сочный болады да, и асы жабыспайды любой тамақтың. Бұл сұмаш ота. Короче, осылай қой болғаннан кейін, негізі бізде ең астына қоятын ол либо ет қойсаңыздар болады, либо фарш қойсаңыздар болады, ал мен өзім курицаны жақсы көремін. Так, бізде нені курицаны негізі қойған кезде неге қалыпқа желательно майдалап, да, кішкентай-кішкентай етіп турап қойған дұрыс, потому что еще жұқалап, потому что егер тез бізде піссін десеңіз, конечно. Әйелге бүкіл жүктің бәрі әйелде болса, ол шынымен де үлгермейді де, өйткені 24 сағат бар ғой. Можно делегировать жасауға, то есть, мысалы, балаларың көп, сен еще жұмыста болатын болсаң, тамақ жасауды можешь басқа біреуге, то есть, тапсыруға. Либо, не знаю, кішкене өмірін жеңілдететін дайын тамақтарды алып қойып, бұндай қатырып қойып болады ғой холодильникке. Солай не істеп қойға да болады ше, келген кезде жылта қоятын болса, пісіре қоятын деген сияқты. Айша, тоже в шоке ма? Издеваться на ма? Это ты де? Бізге негізі әйелге көп не беріп қойған ғой басына, то есть көп жұмыстың бәрі басында, мысалы бала босану болсын, оны тәрбиелеу болсын, мысалы үйдегі бүкіл шаруаға жауаптылық, мысалы білмеймін, почему-то бәрі әйелдің басында ғой. Сондай уақыттарда енді еще плюс біз дамығымыз келеді, еще плюс біз ондай табыс тапқымыз келеді. Если честно, оңай нәрсе емес ше, бірақ әйелдер сондай ондай өте мықты жаратылыс, бәріне үлгереді да. Сол үшін енді ақшаң көп болса, конечно, ақшаң болса, если ақша табу қабілетің болатын болса, онда ондай артық жұмыстарға, мысалы үйді мен өзім жинауым керек деген принцип жоқ қой, то есть үйді только сен жинауың керек емес, үй таза болып тұрса болды, иә. Если ақшаң болса, почему бы нет, иә, мысалы үйді тазартуға көмектесуге адам шақыруға деген сияқты. Мен кезінде негізі изначально блогты бастаған кезде андай футблог еще өзім парақшам, потом андай хендмейд жасап бастағанмын, сол кезде сататынмын осындай хендмейдтар, футбол жасайтынмын, то есть ойладым мен когда то осындай футблог түсіріп андай тамақтың рецептерін жасап сатып көретін шығармын деген сияқты, болмаса на заказ торт алып деген сияқты. Но я тамақ жасағанда кайф алатындан болса, то почему бы нет. Мен тамақ жасағанда кайф аламын деп айта алмаймын, сатқаннан кайф аламын, бірақ тамақ жасаған андасында осылай ұнайды, прям махаббатыңмен отбасыңа берген ұнайды. Үйде тұрған әйел болсаңыз, кстати, күшті андай лайфхак, мысалы өздеріңіз сұратын жкалар болады ғой, соған кәдімгідей іріп кетсеңіздер болады қағазды. Вот домашний торт пісіремін осындай квартирада деген сияқты, допустим, мысалы өзіңіз жкыңыз бар, сол айтын 5-ші этажда 45-ші квартирада домашний торт пісіремін, алдын ала бір күн бұрын заказ бер, болмаса қазір наличие бар деп іліп кетсеңіздер болады, кәдімгі қолдан ары кетсе бір 2-3 қағаз шығаратын шығарсыздар и дайындап қойыңыз торттарыңызды. Скорее всего келеді да, потому что домашний торт деген ол по-любому ондай тартады адамды, үйдің тамағын жегісі келеді ғой, енді барлығы жақсы көреді деген сияқты. Кейбір адамдар болады реально вот үйдің тамағын жақсы көреді, ондай заказ обедке заказ бергісі келеді, ондай комплексный обед деген сияқты. Так что мне кажется все можно, просто көзін тауып алсаң болды ше, и қаласаң болды скорее всего. Біз қазір курицаны осылай жұқа етіп турап полностью андай прям қабат қабат емес, керісінше бір қабатқа полностью осылай жайып шығу керек те. Енді біздегі келесі часть тұздау, бұрыштау, бірақ
аса қатты емес, потому что біз каждый қаз қабатты не істеген кезде, қойған кезде, по-любому не істейміз, тұзап ұштаймыз, да? Сол үшін андай қатты кетіп қалмын, просто андай, бұлай әпшерінің жасап шығу керек. Если честно, андай айтпаймын, что бір қасық чайын ложқан жартысы деді, мен просто көп нәрсені көзбен істеймін, да? Именно тамаққа келеді, да? Көзім уже мерка ғой, примерно білем. То есть, так что өздеріңіз бұлай көрсеңіздер болады. Потом бұрыштаған тоже андай слегка, я, бір қатты емес прям андай, только слегка, потому что өте не істеп кетуі мүмкін, ашып кетуі мүмкін. И кішкене мен жақсы көретін приправа, реклама болсын приправама, магидің на косточке деген бар. Именно соны қатты айт прям, тоже аз аздаған. Енді пока басқа заттарды теркан өткізгенше осын салып қою керек біз духовкеге. Духовке салған кезде курицаны да слегка пісіріп алу керек. Полностью пісірмейсің, но андай болады ғой, недожаренный, типа сондай етіп пісіруге керек болады да. То есть біз картошканы теркан өткізіп біттік осылай. И енді тура солай сәбізді и сырды өткізіп аламыз. Оған дейін әлі пока кішкене пісіп алғанша. Осы мен сафафронсы жасаған кезде өзің бірінде құпиясы бар да. Допустим, мысалы басқа рецептерде осы бәрін мысалы курица, картошка, сәбіз бәрін істеп болатын бетіне сырды қосып салып жібер дейді. Нет, олай болмайды, потому что сыр ол жоғары градуста тез балқып, потом сонда қатық қалады бетінде ше. Көбісі потом андай мясо по-французски дұрыс шықпай жатыр, бірақ андай сыр балқып тұрмайды деп айтады да. Сол үшін сырды сразу салып жібермейміз. Әбден бәрі пісіп алғаннан кейін бітті, все дайын деген кезде сырды бетіне тертан өткізіп тоже бетіне сеуіп шығасыз и 5 минут қалсаңыз сонда прям балқып тұрады именно сыр. Кстати, сыртындаған кезде мында негізі андай моцарелла алған дұрыс, өйткені прям созылып күшті болып тұрады прям моцарелла. Лично өзім обожаю. Бұны тоже тертан өткіземіз. Біз қазір картошканы, сәбізді и сырды осылай тертан өткізіп алдық. Енді бізде қалған екі ингредиент бар, ол помидор мен пияз. Не, бізде тоқ почти уже былай пісті бетіміз. Енді короче сәбіздерді тертан өткізген кезде мына тоққа қарап тұру керек, потому что қатты күйіп піспеу керек те. Сол үшін сол уақытты тиімді пайдаланып үлгеріп қалуға болады негізінде. Енді бізде қазір пісіп тұр примерно тауық. Енді бізде осы жерде майонез бен қаймақ көмекке келеді. Майонезді қатты көп пайдаланып керек емес, бірақ майонезбен өте ерекше болады. Наверное, басқа жерде қоспайтын шығар, но мен қосам. Сол үшін бұл тамақ ппа емес, если честно. Жұқалап прям қатты емес та. И потом қаймақты алып прям жапырса болады, бірақ андай прям қатты емес, қалың емес, жұп-жұқа етіп. Қазір осы жасап жатып андай почему-то кезінде келін болып, мен 3 жыл декретте отырған адам ғой негізі, үйде ата енемнің қолында. Сол кезде бесіме түсіп кетті, потому что мен күндіз түн тамақ жасай беретін, басқа жұмыс жоқ қой. Декреттегі әйелде не болсын басқа, тамақ жасай беремін, жасай беремін. Бүкіл менің проблемам обедкенде пісіремін, кешкенде пісіремін, үй типа таза тұрма. Сол ғана болатын ше, ол кезде ақша деген тема ойымда болған жоқ, но іштей қалайтынымды, ақша табуды. Бірақ не было страшно. То есть мен қалай ақша табамын, менің қолымнан не келуі мүмкін, а что если мен дұрыс таппай қалсам, а что если мен не знаю ата енем маған риза болмай қалса деген сияқты андай қорқыныш болады. Өйткені ол кезде мен 21-де болдым ғой, жас болдым ғой енді үйге шыққан кезде. Қазір сол кезде есіме түсіп жатыр ше, осылай күні түн тамақ дайындай беретінмін ғой. Қараңыздар, қаймақты именно негізі осы курица пайдаланған дұрыс та, өйткені прям курицада андай не болып піседі, жұмсақ болып піседі. Именно қаймақ қосылған кезде қазір ыстыққа барады ғой духовкаге, сол уақытта прям жұмсақ болады. Отвечаю. Но біздің жаңа не картошка көрдіңіздер ма, өте андай майда теркадан өткізді, кішкентай ғана теркадан, потому что анау қазір реально пюре сақты болып тұр да. Бұл ана ауызда ериді прям бар ғой піскен кезде. Сол үшін андай үлкен үлкен болып турағаннан гөрі осылай теркадан өткізген әлде қайда жақсырақ. Короче, былай ортасына әдейін меседім, пиязды қойдым сұлшыны болу үшін. Енді осы жерде тағы да біз нені істесек болады? Тұзбен бұрышты сеуіп шығу керек осы жерде. Сеуіп болғаннан кейін енді тағы да майонез жағамыз ортасына. Енді келесісі сәбіз. Тоже манағы картошка сияқты не істеп шығамыз, тоже противень жағып шығамыз ғой. Жайып сеуіп сәбізді әдейі аз қосыватырмын, қымбаттап кетті. Қазір осы тұрған күйінде тағы да бір духовкаге салып аламыз. Бір 10-15 минут нормально. То есть примерно түсінесіздер, что піскенін сол кезде алсақ болады. Хотя қосқан кезде где-то бір 180 градуста ұстап отырсаңыздар болды, иә. Қатты 200-200 градусқа апармай қойыңыз, потому что күйіп кетуі мүмкін де. Ана піспей қалады, бірақ күйіп кететін кездер болады. Қазір мен лайфхакпен бөлсем, лайфхак года. Короче, мясо по-французски көбісі жұмыртқа қоспайды, то есть зачем деген сияқты. Если сіз финальный частьда жұмыртқаны араластырып прям қазір соға қосатын болсаңыздар,
Анау біріншіден сіздің мясо по-французски шаршап кетпейді, бірігіп пісет прям. Екіншіден дәмі, анда жұмыртқаның өзінің дәмі болады. Пальмому нереально күшті бар ғой. Советую, очень советую. Бір енді өзіңіз білесіз, бір мен 3-4 жұмыртқа. Давайте 4 жұмыртқа дейін, осылай жарып, потом араластырамын. И сосын соны пайдаланамын. Не осылай араластырып аласыз. Все, біз қазір духовкадан шыққан күтеміз. Піскен кезде уже бетіне помидорды қойып, ремедеп мына жұмыртқаны салып, тағы бір салып аламыз. Мен қазір көрсетем. Финанчасында сыр. Соны турка соңда пайдаланамыз.